600-ден астам дәрігер жұмыс тапты. Бұл игілікті іске Қарағанды қаласындағы медицина университетінде өткен бос жұмыс орындары жәрмеңкесі сеп болды. Келісім шартқа сәйкес жұмыс берушілер жас мамандарды баспанамен қамтып, көтерме қаражат бөледі. Жағымды жаңалықта осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы жеткізсін. Өкінші қорай, қазір күні еліміздің барлық өңірінде дәрігерлер тапшы. Әсіресе Шалғай ауылдардағы амбулаториялар жас мамандарға зәру. Осын ескерген Қарағанды медицина университеті 3-4 жылдан бері бос жұмыс орындарының жәрмеңкесін өткізіп келеді. Бұл жолғы жәрмеңкеге еліміздің 9 аймағынан 130-ға жуық аурухана мен емхана өкілдері қатысты. Бүгінгі жәрмеңкеге келіп 11 келісімшартқа отырып отырмыз. Бұл негізі келісімшартқа отырудың себебі ең басты біздің жағдай көрсетілетін көмектер. 3 бөлмелі жер үй салынып отыр. Сол үйден көмек көрсетеміз. Әкімдік тарапынан 500 мың теңге көлемде өтемақы төлейміз. 130 мың теңге мемлекет есебінен төленетін жәрдемақы бар, сонда 630 мың теңге оған бірден төленеді. Жәрмеңкеде жұмыс тапқандардың бірі Серкешевтер әулеті. Өздері Қостанайдікі бола тұра, солтүстік Қазақстан облысына барып еңбек етуге бел буыпты. Ерлі-зайыптылар Талшық ауылындағы амбулаторияға дәрігер болып орналаспақшы. Дипломмен ауылға деген бағдарламаның жүзеге асыруына біз өте қуаныштымыз. Осы жас мамандарды шақырып, осы жас мамандарға көптеген мүмкіншіліктер беріп жатқандарына, сонымен қоса жүйелі түрде қолдау көрсетіп жатқандарына біз өте қуаныштымыз. Бізде осы кен байтақ еліміздің өсуіне, өркендеуіне өз үлесімізді қосқымыз келеді. Бұл күні жалпы 700-ден астам түлекке 2500-ге жуық жұмыс орны ұсынылды. Нәтижесінде жас мамандармен 600-ден астам келісім шарт жасалды. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан.